Сәлем қыздар, біз бүгін сіздермен өте дәмді, әдемі молочная девочка тортын жасаймыз. Бізге қажетті 300 грамм ұн, 300 грамм сары май, 1 чайный ложка разрыхлитель, 2 жұмыртқа, 500 грамм сгущенка қажет. Сгущенкамызды араластырамыз кішкене. Одан соң жұмыртқамызды ішіне саламыз. Майымызды құямыз. Майымызды ертіп аламыз бірінші микроволновкада. Одан соң араластырамыз жақсылап. Өте дәмді болып шығады, жасап көріңіздер. Разрыхлителімізді ұнымыздың үстінен салып араластырамыз. Ұнымызды салып ситодан өткізіп миксерлейміз. Ұнымызды бөліктерге бөліп саламыз. Бірден салуға болмайды. Ұнымызды саламыз тағы да. Миксерлейміз. Ұнымызды салып, тағы да миксерлейміз. Бізде осындай масса пайда болады. Өте жұмсақ, түрі аппетитный қамыр пайда болады. Одан соң пергамент қағазымызға 4 қасықтан саламыз. Бізде диаметрі 230 сантиметр. Алдын ала сызып алдым карандашпен. Содан соң шпателімізбен жақсылап бір келкі етіп жайып шығамыз. Не осылай. Топ-томалақ етіп жаямыз. Қызып тұрған пеште 200 градуста 2-3 минутта піседі. Бізде осылай жұмсақ қамыр пайда болады. Оны шпажка тығып көру арқылы піскен байқасаңыздар болады. Қамырымыз бізде 7 корж шықты. Қалған бөлігін алып тастаймыз, тегістейміз қамырымызды топ-томалақ етіп. Енді біз кремін жасаймыз. Бізде осындай творожный сыр, осындай сливки қолданамын мен. Бірінші 300 грамм сливкемізге 150 грамм құмшекерімізді салып миксерлейміз. Одан соң творожный сырымызды саламыз. Ол да 300 грамм болу керек. Творожный сырды 2 бөлікке бөліп отырып саламыз. Болмаса ішінде комок болып қалып кетуі мүмкін. Тағы да творожный сырымызды салып, жаңа 150 грамм, енді 150 грамм салып араластырдық. Одан соң ыдысымызға енді тортымызды жинаймыз. Сборкасын жасаймыз. Ішіне кремімізді жағып, 3-4 қасықтай крем салып, жағып шығамыз. Осылай етіп жаямыз.
келесі коржымызды салып, үстінен тағы да 3-4 қасық кремімізді салып, жайып шығамыз. Осылай жайып шығамыз. Үстінен тағы коржымызды салып, 7 корждың барлығын осылай орналастырып, кремдерімізді жағып шығамыз. Тағы коржымызды қоямыз. Осылай креміміздің барлығын жағып шығамыз. Обтяжкасына басқа крем жасаймыз. 150 грамм бізде сливки, 80 грамм құмшекер, миксермен жақсылап тұрып, осылай формасын ұстағанша араластырамыз. Творожный сырымызды салып араластырып, творожный сода 150 грамм болу керек. Одан соң менде краска қызыл. Осындай масса пайда болады. Енді тортымызды холодильникке салып қоямыз жаңа 1 сағаттай. Алып, сыртын тегістеп шығамыз. Кремімізді жағамыз, қызыл кремімізді. Тегістеп шығамыз. Негізі менде қызыл краска еді, бірақ аз қосқаннан соң малиновый цвет пайда болды. Осылай жан-жағына жағамыз. Бірінші жағып шығамыз. Айналдыра жағып шығамыз. Содан соң тегістейміз. Егер сіздерде краска болмаса, просто ақ креммен жасасаңыздар болады. Осылай жасап шықтым. Бетіне безендіруіне өзіңіздің вкусыңыз бойынша безендірсеңіздер болады. Бізде печенье мен шоколад. Осылай әдемі торт шықты. Барлықтарыңызға ас болсын.